жалғастырайық ал осы партиясы төрағалығынан қасым жомарт тоқаев жыл соңына қарай бас тартуы мүмкін президент мұны жасырмады айтуынша қазіргідей қысыл шақта мемлекет басшысының партия төрағалығына келуі орынды ал жағдай қалыпқа келе бастағанда партия басқару ісінен бас тартуы мүмкін осы ретте қасым жомарт тоқаев нұр ендігі бағыт бағдарын өзгерту керектігін айтты құрғақ сөзді көпіртуді қойып нақты істерге көшу қажеттігін тілге тиек етті партия қатарына нағыз іскер әрі көшбасшы азаматтарды тарту керек деді кезде партия мүшелері бұғып қалды дегенді меңзеді сосын сайлау кезінде халыққа үйіп төгіп уәделерін толық орындамат деп сөкті көбі қағаз жүзінде қалып қойғанын айтты